Мемлекеттік рәміздер егемендігіміздің нышаны, елдігіміздің белгісі. Сондықтан әрбір қазақстандық туымыз бен еңселі елтаңбамызды асқақ әнұранымызды қастерлеп, құрмет көрсетуі тиіс. Өкінішке қарай облыстағы кейбір мемлекеттік мекемелер рәміздерге немқұрайлы қарап, жыртылуына, ластануына, стандартқа сай орналаспауына жол берген. Бұл туралы Қазалы ауданында өткен мемлекеттік рәміздер жөніндегі облыстық комиссиясының отырысында айтылды. Облыстық инспекциялық топ үстімізде жылдың сәуір айында мемлекеттік рәміздердің насихатталуы мен стандартқа сай қолдануына байланысты тексеру жұмыстарын жүргізген болатын. Нәтижесінде біршама кемшіліктер анықталды. Мәселен, Қармақшы ауданына қарасты Жаңажол ақжарма ауылдық округі әкімдіктерінің кабинетіндегі ту ластанған, сондай ақ Жалағаш ауданындағы Бұхарбай батыр ауылдық мәдениет үйіндегі тудың айшығы сынған. Арал орман және жануарлар дүниесін қорғау жөніндегі мемлекеттік мекемесінің ғимаратында мемлекеттік ту мен мемлекеттік елтаңба орналастырылмаған. Қазалы ауданы бойынша Алға ауылдық округі әкім аппаратында Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздері стендісінде бейнеленетін мемлекеттік елтаңба және стандартқа сай өзгертілмеген. Сырдария ауданы әкімдігінің Асқар Тоқмағамбетов ауылдық округі әкім аппаратының ғимарат сыртындағы мемлекеттік тудың шеті сетінеген. Осы ауылдық округте орналасқан нөмірі 135-ші мектеп директорының кабинетінде орналасқан мемлекеттік ту ластанған. Мемлекеттік рәміздердің стандартқа сай орналаспауы аймақтағы білім беру мекемелерінде де жиі кездеседі. Қызылорда қалалық білім бөліміне қарасты Ахмет Байтұрсынов атындағы 211-ші орта мектептің ғимарат сыртындағы мемлекеттік рәміздер тәуліктің қараңғы мезгілінде жарықтандырылмаған. Текей Есетов атындағы 264-ші мектеп лицейдің ғимарат сыртында орналасқан мемлекеттік ту ластанған. Осы жерде айта кету керек, осы 264-ші мектеп лицейде қалалық білім басқармасының орналасқандығында ескеретін болсақ, бұл осы саладағы басшылардың да немқұрайлы қарауы деп түсінуге болады. Облыс әкімінің орынбасары Руслан Рүстем елтаңбамен тудың жартылып, ластануына жол берген мекеме басшыларын көпшілік алдында тұрғызып, жауап алды. Кемшіліктер тексеру барысында орын алды, бәрі сол уақытта жойылды. Кемшіліктердің бәрі департамент басшысының бөлмесіндегі ту айшығы, басқышы, жарықшақ анықталып, ол сол заманда ауыстырылды. Латын қарқыны өтуіне байланысты қаржы қарастырылып, жалпы сомасы 1,310,000 теңге. Департамент барлық мекемелердің елтаңбалары бәрі ауыстыру жұмысы мамыр айының 30-ына дейін аяқталады. Комиссия отырысында сондай ақ Қармақшы, Қазалы аудандарының әкімдері мемлекеттік рәміздердің қолданылуы мен насихатталуы туралы есеп берді. Мәселен, Қазалы ауданында өткен жылы жалпы құны 43 миллион теңгеге рәміздер алаңы салынса, Қармақшыда Қазақ хандығының 550 жылдық аллеясы жанынан жаңа рәміздер алаңы бой көтермек. Жобалық сметалық құжаттар әзірленуде, қазіргі көлемінде іске асырылатын болады. Мемлекеттік рәміздерді насихаттау мен қолданылуына зерделеу жұмыстарын жүргізу жөніндегі аудандық жұмыс топ мүшелері жыл басынан бері барлық елді мекендердегі әкімдіктер мен барлық мемлекеттік мекемелерде кәсіпорындардағы мемлекеттік рәміздердің насихатталуы мен қолдануына 3 мәрте зерделеу жұмыстарын жүргізіп, барлығы 102 мекеме тексерілді. Тексеру қорытындысымен жыл бойынша кемшілік жіберген мекемелердің басшылары мен жауапты мамандарына өткен жылы 2, биылғы жылы 3 ескерту тәртіптік шарасы белгіленді. Комиссия мүшелері мемлекеттік шараларда гимнді жанды дауыста орындау туралы ұсынысын жеткізді. Мемлекеттік гимнді орындаған кезде арнайы фонограмманы қосып қойып, кейбір адамдар оны орындайды, кейбір адамдар жан-жағына қарап немқұрайлық танытатын да мәселе бар. Егер де біз мемлекеттік рәмізге құрметпен қарау деген мәселені түпке қарайтын болсақ, онда адамның ішкі жан дүниесін, оның мемлекеттік рәмізге дегенге құрметін, ішкі жан дүниесін тәрбиелеу арқылы біз жасауымыз керек. Бүгін комиссияда міне осы мәселе хаттамаға енгізілді. Енді елімізде, осы аймағымызда, яғни кез келген мемлекеттік маңызды іс-шарада мемлекеттік гимнді жанды дауыспен орындау мәселесі. Руслан Рүстемұлы бұл ұсынысты қолдайтынын және мемлекеттік рәміздерге құрмет көрсету әрбір азаматтың қасиетті борышы екендігін айтты. Біз осы тәуелсіздіктің азамат екенімізді мойындайтын болсақ, сондықтан мемлекеттік рәміздерге құрметімізді күнделікті арттыруымыз керек. Және жас ұрпақтың бойында, тәуелсіздік ұрпағының бойында құрметті кішкенегеннен қалыптастыру керек. Ал ол құрмет ең алдымен қалыптастыратын соны ағалының бойында болу керек. Біз демократиялық лайықты мемлекетпіз. Өзіміздің мемлекеттік рәміздерімізді оны құрметтемеу сезімін жол бере алмаймыз. Егемендігіміздің басты белгісі елтаңба мен туға құрмет көрсетпеген тұлғалар жауапқа тартылатын болады.
Әкімжан Жолтаев, Бүгінбай Абасилов, Қарат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы, Қазалы ауданынан.